Анелек, давай видео түсіре салайық. Мен ғана емес, бәрі таң қалатын шығар сенің сумкаңда не бар. Не бар? Сумкаңда. Сумкамда қазір не бар екенін көрсетемін. Мама деген таң қалатын ғой, кетіп бәріміз көреміз. Сәлем, сәлем, қалайсыздар? Мен біз жаңа қонақтан келіп жатырмыз. Сөйтіп қыздар ертең сабаққа барады, садикке барады, сумкаларын бір тексеріп алмастан, бұлар ойыншық бәрін салып алады ғой. Енді жаңа Анелектің сумкасын көріп, сосын айттым: "Анелек, давай видео түсіре салайық. Мен ғана емес, бәрі таң қалатын шығар сенің сумкаңда не бар?" Не бар? Сумкаңда бүкіл бәрін салып алған ғой сумкасын. Білмеймін, не деген қыз екенін. Көрсетеміз бе? Сумкаңда не бар? Ал, давай көрсетейік сумкаңда. Ең бірінші. Өзім мынандай дәу сумканы алып алған, таңдап. Бұның ішінде не жоқ? Мәссаған, қане көрсетші. Ең бірінші мына блокнот, менің туған күніме аяқ қош болады. Жарайды, туған күнге сыйлаған блокнот. Бұны не істе сабақ? Бұндай сабақ жоқ қой. Мен ішім пысқан кезде мынандай сурет. Міне, блокнотында мынандай күшті-күшті суреттер бар екен. Бұларды қоңырауда ояйын иә. Ішіпысқанда мына жерде қыздың әдемі, ладно, жарайды, ал қоңырауда ішім пысқанда бояйсың, блатмен, жарайды. Келесі менде стикер арнайдан. Енді мусор, мынау вообще қажеті жоқ. Маңызға ет болмайды. Келесі менде пенал, жарайды, қажет, мектепке қажет пенал, ішінде қаламдары бар. Шашын, тарай бер, сенің де сумкаңды көрсетеміз, иә? Менде сосын мынадай бояу. Ертең сурет болмайды, бірақ бояу салып алған. Сызғыш. Сызғыш. Екеу, зачем екеу? Біреу болса, болады ғой, на екеу мусор қылып алыпты. Жарайды, кетті. Келесі бізде штрих. Штрих. Фломастер мен маркер, ручка. Ручка, дұрыс, иә. Фломастер, маркер. Саба оқуға бармайды негізі. Блокнотындағы бояулар, бояуға барады өте. Сондай. Но нам не енді, нам не. Сен мусорға тастадың ғой, керек болмайды. Маған енді айтшы, нам не нау? Сен мусорға тастайын дедің ғой, сосын. Енді мусор ма, не нау? Сен сумкаң мусор ма? Мен мусорға таста дедім ғой. А, маған керек болады ма? Сабаққа, мектепке алып кетемін деп мынандай салып алыпты сумкасына. Жарайды, міне, сумкасында жүр. Осы ғой мен жаңа көріп таң қалып жатқаным. Не бәле? Вообще Анеліктің әдеті сондай, бәрін салып алады. Келесі менде телефон. Ну, телефон, иә. Біз звондаймыз қайтатын кезде. Мынау үйде дәптер қаптайтын қап. Оны мен жаңағы шашылып жатпасын деп резинкамен осылай жасап қойғанмын. Жиналып тұрсын деп. А бұны неге салып алған жұмбақ? Бұны не істейсің сен мектепте? Апай қаптайды дәптерді. Апай, мен дәптерді дәп сен қаптап дайындап бергенмін ғой, үйде жату керек қой. Ойбай, мен таста керек емес деген заттың бәрін салып алады. Сен бетсей, картошка, пияздар таста дегенде осы жаққа салсай қабықтарын. Окей? Қойшы! Міне, осы қатты қажет па мектепке, айтыңыздаршы, міне. Келесі бізде математика. Келесі уже сабақтар, дұрыс. Күнделік. Күнделік, сабақтар. Үші қазақ тілі көркемдік. Өте сурет болады ғой, неге болмайды? Сау болды, дейді, Алихан қарап тұр. Болады ғой, неге болмайды? Алихан кеп қалып бізге. И бізде... Ертең тұршы болады. Трико. Жарайды енді, бұл ертең сабақ. Бұлар енді сабақ, міне. Қатты қажет осылар негізі сабақ. Әжетте ондай қатты қажет кіліктер жоқ. Болды ма? Жоқ, неқті әлі бумаға бар. Бумаға. Ертең әжет қанағы. Әжет қан шыққанда я керек болады, бумағылар бар. Сонымен болдылар сумкамызды. Әжелер дорбасы сияқты мына сумкасы вообще ұнамайды маған. Мына жерше, мына жерді тексерген. Ибана, қалта қалтаны бәрін сала бересің осында. Болдылар жоқ па? Иә, жоқ. Мынандай болып сала беруге болмайды сумкаңда. Мама, кеше бір рюкзак керек қой. Мынау маған. Мынау видеоға түсірем, ана ескі телефонға, мына телефонға боянып. Сен сабақ оқымайсың ба, сонда оны істейсің түсіріп. Давай керек сумка жақтарды қарасын. Жоқ, ақшалам! Айтқанда істе.
әнілікке кептір ғой мен. Екі-үш күннен кейін тексерсең, тағы да неше түрлі мусорлар шығады ішінен. Ал аяқ қошқан сумкасын көрейікші. Аяқ қош, сіздің сумкаңызды көреміз ба? Аяқ қош садикке сумка осында әдемі сумка ұстайды. Бұны мамасы тексеріп, ішін тазалап тұрады. О, қазір тұрады. Міне аяқ қош пижама салып алады, ішіне мамасы өтектеп берді. Садикке киетін дұшы киім салып алады. Е? Сосын, сосын не бар? Өзің айтшы? Тарақ. Қыз айтшы? Тарақ. Тарақ, бір үлкен тарақ, және бір кішкентай тарақ. Айна. Айна. Бұның саған не қажеті бар садикке? Түсіп қалған ғой. Осы, ой, қайттан жабысып болды. Нормально, нормально. Бұны не істейсіз садикке апармай қойдыларды, иә? Үйде ойнайсың. Мына стикердің не қажеті бар, садикте бұның не қажеті бар, жұмбақ. Ысқабына сыстым. Ысқабына жабысылады екен. Аяқ қош деген. Не күлесің, қараш сумкасын деді, артық зат жоқ. Артық зат, әке мұсырлады, салып қояқ деп. Өзің кетесің. Мына сыласында сумка не? Садикте істеген бұны үйде қалады деді. Міне болды. Мынандай мусорларды саласың ба сумкаңа? Аяқ қош. Вот. Вот. Әке мусорларды салып қоямын. Өзің сумкаңа сала ма мусорларды? Қандай сумкаға саламыз ба мусорды? Давай жинаймыз. Осымен қайта күшті болды, видео шығарып алдық, иә? Сен сумкаңды сонымен қайта жақсы болып видео түсіріп алдық Анелюктің сумкасының арқасында. Әке, крем мусорға сау болмасайшы, кейін сапаты сау болсайшы. Вот, бұл қандай екен ақыл аяқ қошты. Қандай ақыл аяқ қошты. Қандай сен ақылдысын аяқ қош. I love you. Сонымен керек емес атады. Салмаймыз. Мен Анелюкке күнде айтып отырмын сонда да. Я, я, мама, а, я, я, дейді. Екі күннен кейін тексерсең қайтадан. Ей, мынау керек болады. Мынау керек болады да, әжелер қысы бәрін қайтады. Мен салмаймын. Тек қана керек нәрселерді саламыз. Давай сен тазалай бер. Мен неқті Әлихан күтіп отыр. Ал достарымызға не дейміз? Всем пока, пока, пока. Келесі видеода. Кездескенше, комментарий жасаңыздар. Тіркеліп, лайк басып, бізді қолдаңыздар.